көрісу дейтін дәстүр бар. Бұл тек қана Қазақстан батыс өңіріне тән. 14-ші наурыз. Бұл ешкісе жаңа жыл. Орыстарда солай болған. 14-ші наурыз. Жаңа жыл орыстар мұсылман біздерімен бірге тойлаған. Тек Петр бірінші бұны өзгертіп, бірінші қаңтарға шығады жаңа жыл. Еуропаға еліктеп. Шын мәнісінде бұл наурыз мейрамы табиғат мейрамы. Тіршіліктің жаңаруы. Қыс дейтін әсіресе көшпелінде халыққа өте ауыр болған. Мал шаруашылығымен айналысу дейтін шаруалардың ішіндегі, адам баласына айналысатын кәсібінің ішіндегі ең қиыны. Ол малды бағып күту. Әсіресе қиын қардың көп жылдары, не болмаса боранды жылдары. Малдан көп шығын болған, талай жұттар болған. Сол көктемде малдың аман қалуы, жанның аман қалуы. Сондықтан болса керек, мына амандасудың өзі мал жан аман бардан басталады. Мал жан аман бар, малдан басталады. Сол көктем табиғаттың халықты мынау қыстың қиындығынан шыққаннан кейінгі жадыраған көктемнің келуі үлкен мейрам ретінде тойланған. Мен айтар едім, бұл 14-ші наурыз көрісу қиындық, қыстың қиындығынан шыққан халықтың бірмен бірі беттесуі, жүздесуі, аман саулығын білуі өте мейрам ретінде, үлкен қуаныш ретінде тойлануы заңдық есептеймін. Сондықтан баршаны қазақ жұртын осы көрісу тойлап бәріңіз бірге қатынасыңдар. Екі рет тойлайық. 14-ші наурызда, 22-ші наурызда. Яғни 14-ші наурыздан бастап, 22-ші наурызда жалғастырайық, әрі қарай жалғаса берсін. Көктем тойы, табиғат тойы, халықтық той. Бәріңізді сол тоймен құттықтаймын. Жақсылық тілеймін. Еліміздің тәуелсіздігі мәңгілік болсын. Халқымыз әр уақытта да дүниежүзілік даму жолында тек қана алда болсын деген тілек білдіремін.